Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Азық-түлік бағасының мәселесі Қарағандыда күрделі күйінде қалып отыр. Қазір енді жаңа келген жоқ поступление. Новый поступление дорого. 220, 200, 180. Каждый день меняется сильно. Сезон кончился, все, катушка кончилась. Которые сажали, все, съели. Қарағанды облысында ең үздік учаскелік полиция инспекторын анықтады. Байқауға қатысқан кезінде көп қиыншылықтар болды. Осыған орай ішкі істер департаментінің басшылығына ризашылығымды білдіремін. Азық-түлік бағасының мәселесі Қарағандыда күрделі күйінде қалып отыр. Ол жақтағы негізгі тағам түрлерімен бірге көкөністердің де бағасы күрт қымбаттапты. Мәселен, картоптың бүгінгі құны 200 теңгеге дейін жетіп жығылған. Мәселенің анық-қанығын Мирамгүл Салқынбаева баяндасын. Қарағандыда азық-түлік бағасы өспесе төмендемейтін болды. Шаһарда соңғы күндері көкөніс сияқты негізгі азық-түліктің құны шарықтап бағуда. Мәселен, кеше ғана 160 теңге тұрған картоптың келісі бірден 40 теңгеге өсіпті. Сатушылардың өздері бағаның аспандап кетуін егін егу науқанының аяқталғанымен түсіндіреді. Мұнда әсіресе картоп тапшы. Сезон кончился, все, картошка кончилась. Которые сажали, все, съели. Қазір енді жаңа келген жоқ поступление. Новое поступление дорого. 220, 200, 180. Каждый день меняется сильно. Қалада әлеуметтік маңызы бар азық-түліктердің де бағасы өсті. Жыл басынан ет өнімдермен бірге күріш пен қанттың бағасы тіпті 20%-ға шарықтаған. Ну все подорожало минимум на 100 теңге. На 100, на 150 теңге. Ал жергілікті билік өкілдері бағаны тұрақтандыруға шара қолданып жатырмыз деп сендірді. Әкімдіктегілер әлеуметтік маңызы бар тағамдардың қымбаттауына жыл басында болған девальвация себеп болғанын да жасырмайды. Девальвациядан кейін сразу бақылай да көтеріп кетті, қант та көтеріп кетті. Бүгінгіде қантта заводтың шығатын бағасы 155 теңгеден, мұнда жеткенше қараған жеткен 159 болады. Онда жаңа көтерме бағамен сататын сатушылар, кәсіпкерлеріміз. Осылайша ақ жағалылар тасымалдаушылар мен сатушылар ұсынған соммасын құптап отыр. Ал заңға сәйкес көтерілген азық-түлік құны болса, тек қараша халықтың ғана қалтасын жұғарды. Мирамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік тіл деңгейін көтеру мақсатында облыс көлемінде тіл мамандары арасында семинар өткізілді. Жиын барысы мемлекеттік тілді оқыту және қызметкердің қазақ тілін білу деңгейін бағалау жұмысындағы өзекті мәселелер тақырыбында өрбіді. Аталмыш семинарға қалалық, аудандық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімдерімен қатар басқа да мекеме басшылары қатысты. Заманауи технологияларды пайдалану және мемлекеттік тіл сапасын арттыруды насихаттау отырыс аясында талқыға салынды. Жолына бір мәрте өткізіліп тұратын осындай шара тіл жанашырларының шығармашылық қабілеттерін арттыруға септігі тиеріне сенімдіміз, дейді ұйымдастырушылар. Қарағанды облысының тілдерді дамыту жөніндегі басқармасының ұйымдастыруымен мемлекеттік тілді оқытудағы өзекті негізгі мәселелер, қазіргі оқыту жағдайындағы негізгі проблемалар жайында және тілдің оқытудағы сапасын арттыру мақсатында осындай бүгінгі мемлекеттік тілді оқыту және мемлекеттік қызметшілердің білім деңгейін бағалаудағы өзекті мәселе тақырыбында облыстық семинар өткізіп отыр. Алқалы жиын екі бөлім бойынша өткізілді. Алғашқысында ғалымдар мемлекеттік тілді оқытудың әдістемесі турасында теориялық тұрғыдан баяндама оқыса, соңында іш оқытушы шеберлік сабақтарын ұсынды. Мамандардың айтуынша, тіл мәртебесін арттырудағы басты міндеттерді орфографиялық қателердің алдын алудан бастаған жөн. Біз қолымыздағы орфографиялық сөздіктерді әр жолы басымыздағы қарап отыратын болсақ, әртүрлілікке үнемі кездесіп отырып сізде, сондықтан яғни сондай жағдайларда қиналып жатамыз. Күнә деген сөзге күнәге деп айтамыз ба, күнәға деп айтамыз ба, қонысбековтің дейміз ба, қонысбековтің дейді деп айтамыз ба деген сияқты, қалай жазамыз, қалай қолданамыз деген сияқты.
Жоғарғы оқу орын ғалымдары мен ересектерге қазақ тілін жүргізетін оқытушылар өзгеде ұлт өкілдерінің ана тілімізге қызығушылықтары артып отырған алға басты. Жеңіс Жұмағұлова 2011-2020 жылдарға арналған тілдерді дамыту мен қолдану мемлекеттік бағдарламасы аясында біршама істер өз нәтижесін беріп отырғанын тілге тиек етті. 2011-2020 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарлама тілдерді дамыту мен қолдану ол жергілікті жерде бекітілген, сол іс-шараға байланысты бізде әртүрлі оқыту курстарынан басқа да осы тілді насихаттау және тілге деген қызығушылықты арттыру мақсатында көптеген іс-шаралар өткізіп тұрамыз. Мемлекет тіл болашағым, тіл дарын, тіл шебері деген сияқты байқауларды қаламызда өткізіп, өзге ұлт өкілдері бұл жерде айтып кететін өте бір қызығушылықпен қазір қатысып отырады. Жиын соңында қатысушылар мемлекеттік тіл мәртебесін көтеру негізінде іс-шаралардың қатарын көбейтумен қатар оқу орталықтарының сапасын арттыруды қолға алумен тарқасты. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Гауһар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет: эконом-серия профиль Галдек 53 серии, эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарағанды облысында ең үздік учаскелік полиция инспекторын анықтады. Аймақты байқауда әр қызметкерлердің атыс және дене шынықтыру бойынша нормативтік актілер мен профилактикалық дайындығын бағалады. Толығырақ келесі материалда. Қала ауылдарда қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету және қылмыс пен құқық бұзушылықтың алдын алуда халыққа етене жақын ішкі істер органдарының учаскелік полиция инспекторларының рөлі аса маңызды. Қарағанды облысының ішкі істер департаменті базасында жоғарыда аталған қызметкерлердің беделін, жұмысқа ынтасын көтеру мақсатында үздік учаскелік инспектор байқауы өткізілді. Аталмыш сайыс моральдық, іскерлік сапалары мен қызметте жеткен жетістіктері бойынша үздік қызметкерлер сараланып, бақ сынасты. Әділет комиссия мүшелерінің оларға қойған талап да оңай болмады. Курсантам указанных подразделений было предложено интеллектуальное задание в части написания эссе на тему пути совершенствования профессиональной деятельности участковых инспекторов полиции. Каждым участникам были внесены предложения в части изменений и дополнений в действующее законодательство, аргументированные и раскрыты основные проблемы, с которыми приходится сталкиваться в рабочей деятельности, с учетом специфики обслуживания региона и его административного участка. Үздік маман атану жолында әр инспектор өз шахары мен ауылдарындағы әріптестерінен озып, облысқа өз қаласының намысын қорғау болатын. Нәтижесінде 25 қатысушының ортасынан 5 үздік суырылып шықты. Оның бірі Жезқазғанның аға лейтенанты Асқат Нұртаза болды. Байқауға қатысқан кезімде көп қиыншылықтар болды. Осыған орай ішкі істер департаментінің басшылығына ризашылығымды білдіремін. Қатаң өткен сайыс соңында жеңімпаздарды Қарағанды облысы ішкі істер департаменті бастығының орынбасары Ерлан Омарбеков құттықтап марапаттады. Бұнымен бағалы сыйлықтар қатары азайған жоқ. Әр үздік учаскелік полицейді өз қалалары мен ауылының әкімдері де естелік мүсіндер табыстады. Гүлназия Мирханқызы, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Үстіміздегі жылы жаз мезгілі салқындау болуы мүмкін, бұл жайында Қазгидромет мәлімдеді. Себебі Қарағандыда алдағы аптаның 9-ына қараған түні желдің екпіні күшейіп, күн суи бастай. Солтүстіктен басталған үскірік ауа райын 5 градусқа дейін төмендетпек. Екі күнге созылатын салқын ауа райы 10-нан бастап қана жылыт деп күтілуде. 9 күні 5 градус үскірік болып, 10-нан бастап сәл жылый бастайды. Аптаның ортасынан әрі қарай ауа райы плюс 15-20-25 градусқа дейін көтеріледі деп болжануда. Ал түнде минус 2-ден минус 7 градусқа дейін төмендейді. Сондықтан әзірге жылы ауа райын күтуге тура келеді. Теміртау қаласының тұңғыш президентінің тарихи және мәдени мұражайы ғимаратында жас инспекторлардың екінші республикалық слеті болып өтті. Халықтың тыныштығы мен сақтығын бақылайтын ішкі істер департаментінің жас қызметкерлеріне тәжірибе алмасуға зор үлесін қосатын жиында аға алқасы да қатысты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Елбасының жолдауын жүзеге асыру шеңбер аясында өтіп отырған республика көлеміндегі слетке Теміртау қаласының әкімі мен құқық қорғау органдарының басшылары сонымен қатар ардагер кеңесінің төрағасы қатысты. Биылғы жылы ішкі істер департаментінің 40% жас қызметкерлер құрап отыр. Кездесу барысында сөз алған қаржы полициясының генерал-майоры Еркін Кененбаев кейбір орта буынды қызметкерлерінің тәжірибесіздіктерінің арқасында сыннан сүрінгендерін жасырмады. Дегенмен жоғарыда айтылған сындардан толыққанды өткеру үшін жас мамандарға барынша іс тәжірибелермен алмасқанымыз абзал дейді. Қызылорда өңірінен келген жас сержант Мағжан Нәлібаев. Істеген жұмыстарына қызығып бала кезден армандайтын полиция қызметкері болуды. Вот кеше 2013 жылы 90 айында менде полиция қызметінің формасын кейдім. Оны өте қуанышпен айта аламын. Әрине қызық. Әрі қиын жағы да бар полиция қызметкері болуын. Қоғамдық тәртіпті сақтауды басты мақсат ретінде алға қойған аға буын жаңадан келген жас мамандарға өз тарапынан барынша көмектерін аямайтындарын айтты. Құқық саласында 10 жылдық тәжірибесі бар әскери бөлім командирі орынбасары Мұратбек Базлиев қанаттары жазылмаған қызметкерлерге кеңесін айта кетті. Бір қарын майды бір құмалақ шертеді деп, арасында болып жатқан келеңсіз тірліктер болады, әрине оның бәрін жалпы бір жүйеге қою бүткіл осы ішкі істер саласындағы қызмет атқаратын барлық погон таққан қызметкерлердің негізгі міндеті есептеледі. Осы тұрғыда тағы да біздің қазағымыздың жақсы мақалы бар, ұстаздық еткен жалықпас дейді. Жаңа абай атамыз айтады ғой, сол сияқты мінекей ұстаздық етуден біз тәлімгерлер жалықпаймыз. Енді алдағы уақытта мінекей осындай слеттар, тәлім тәрбие жұмыстары, идеологиялық жұмыстар көп болатын болса, осындай келеңсіз жағдайлардың біршама азаюына себепші болады деп ойлаймын. Погон кигендер жұмыс күн тәртібінің мөлшерленбегендігіне қарамастан қоғамның сенімін ақтауға бар үлестерін қосатындарын айтты. Айман Сағатай, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті жұма күніне келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын, демалыстарыңыз сәтті өтсін ағайын.